аға деген әнді көпшілік естіп жатыр. Алдында айтқанбыз, министрлікке барамыз, дін министрлігіне кірем деп, сол дін министрлігіне кіргенімді айтып кеткім келіп тұр сізге. Дін министріне жазылып кірдім. Өкінішке орай, дін министрі ата жолын білмейді екен мүлде. Ол не жол екенін жаңа вице-министр қасындағы айтады. Ол да ана қамшымен емдейтін жер ма дейді. Ошым деген не керек маған түсінбеді. Мен мүмкін деген жаңа министр мүмкін деген есіп отырған жоқпын, қобалжып дұрыс айта алмадым ба? Негізі министр өзі қарапайым адам, дипломат. Негізі дипломат сыртқы істер министрі не саған адам сыпайылы сөйлеп жақсы қарсы алды. Бірақ ата жолын білмейді екен мүлде. Сондықтан ол деген өзінің жаңа комитетіне жіберді. Мен айтқан себебім жаңа былай, сіз мені жұмысқа алыңыз. Мен өйткені қолым тимейді. Ата жолын мен зерттейін. Мен осы жол дұрыс, осылай бәріміз жүріңдер деп жатқан жоқпын. Мен зерттейін, сізге деген жаңағы нелерді алып келейін, бағалайық, көрейік ата жолды. Өйткені деген ата жолды некен көбі білмейді. Тек серік қосу дейді, бітті. Серік қосу жалғыз ата жолды емес, ақымақ адам ата жолды емес, жаңа кез келген жерде серік қосып жүреді деп ойлаймын. Дәлелді нәрсе ғой. Иә. Сондықтан өкінішке орай олар түсінбеді мені. Олар ойлап қалды деймін, жаңа тағы бір кісіні комитетінің бастығына жіберді, ол ойлап қалды, жаңағы мен жай жұмыс іздеп жүргенмін деп ойлап қалды деймін. Резюмем тастап кеттім, бірақ хабар жоқ. Сосын мен сізге аға айтайын, КМБ-ға бардым. Көрейінші осылар деген. Көріп жүр ма ата жолын, бағалап жүр ма сыртынан, қадағалап жүр ма, кейін не істеп жүр? Өзімен өзі ата жол деген өзінің өзі жаңағы дамып жатыр. Әрбір адам өзіне жаңағы ақ қуысын қарап алып жүр. Ешкім оны қадағалап та жүрген жоқ. Бір жас бала шықты КМБ-дан. КМБ бірінші мені анда жіберді, мында жіберді. Үшін не керек, Астана КМБ-сіне бардым, онда деген бір 30-тағы жігіт шықты. Ол деген ата жолы кезінде сотталған, 2009 жылы сотталған, сондықтан ол білмейім. Егер де деген, это если вредить здоровью людей, мы это запретим деген әңгіме айтты. Мен сен жасың нешеде, сен бәрі түсінбегенсің ғой деймін. Давай мен сен бастығына кірейін дедім. Бастығына жазылып қойдым. Бірақ өкінішке орай бастығына да кіре алмадым. Есік жабық тұр. Бүгін бардым, ертең бардым, ертең деп, сондықтан қазір қолымда тимейді оған баруға. Бұл енді бұл бір жағынан қарап отырсаң, енді кезінде мына дүние шаруашылығын меңгеруге мен өзі сырттай бақыладым, елбасының бұл саясаты керемет етті. Мына дүние шаруашылығына кісі кіріп қояды, сол мынау саған ақшаны берді, саған нені берді, сосын бір жерден қадағалап отырады, ана орындаушы. Сол мына әкімдеріміз болсын, қандай салада болсын, бәрі осы кәдімгі керемет орындаушы болды да. Бір адамның несін, ойын әрі қарай дамытушы. Бұл енді дүние ісін басқару ол да керек бірін. Бірақ мына рухани жағдай деген, ол рухани жағдай керісінше көпшілік, мына азшылық, мына кішкене ел билік көпшілікке бағыну керек. Яғни біз көпшілік не? Өлі көп пе, тірі көп, біз мына өліге, өлі ризамен тірі байымайды дейді де, біз өлінің ризашылығымен өмір сүретін халық дейді. Басы дінде, бүкіл нәрседе сол айналып келгенде біз мына ақыретке бағынуымыз керек. Бірақ оны айналып болсын, бәрін қазір мінекей мазхабтың осы бүлдіргені осыдан біз мына білімді арқылы біз жаңағы тура жолдамыз, біз енді осыны халықты бақытты қыламыз, біз Құдайға мына жаңағы Алла тағаланың қалауына жеткіземіз деп. Айтпақшы мына дін министрлігінде комитеттің төрағасы ма жіберген маған отчетін қолдым, айтады сен қай мазхабқа жатасың дейді. Иә, мінекей вот. Мен айттым, мен білмеймін мен қандай мазхабқа жатамын, мен мұсылманды енді білемін, болды. Кезінде дін істер осы бөліміне Алматыға барып, ана сол дін істер Алматы қаласы бойынша дін істерінің онда кезінде адам сонымен сөйлесіп көріп, мен жағам ұстам ана білімсіздіктеріне. Көп нәрсені білмейді, қайта маған айтшы деп біраз отырып алды. Кітабын алып кеттім сөйледім, онда кезінде сынап жазған. Бұның бәріне бұл біздің қазір мына рухани тұрғыда айналып келгенде қасіретіміз. Дін істер министрі былай жақсы адамша азаматтық тұрғыда. Ал айналып келгенде пайғамбарымыз айтқан ғой, шымшық сойсаң да оны қасапшыға сойдыр деді. Әр істің өзінің маманы болып, мен осыны қазір айтып жатырмын, біздің елбасымыздың қазақтың ең бір осы жанды жерін осындай кісілік арқылы басқарамыз деп ақырындағынды бүлдірдім. Бүлдірдік, осыдан бізде қазір айналып келген мына имамдардың өзі маман емес.
ертең ол шамалақ уақыт қалды, ертең халық шынымен Орхан, мына жан деген не, мына қалай зираттау керек, ананы қалай меңгеру деген кезде олардың тағы кітаптарын ақ қалады, кітаптарында жоқ, сосын сандырақтай бастайды, адаса бастайды, жаңасы бар. Ал енді мына қазіргі жағдайда мына осы дін министрі, министрі мен қандай болсын, ол біздің мына халықтың рухани мынау несін мұқтажын қамтамасыз ете алмайды, етуін кеткен өткен ол үшін оған әулелік рахмет басқару керек. Сол үшін десе мен ұсынып отырмын ғылым министрін асыру керек. Ғылым министрі, яғни ғылым мектебі. Оған бұрынғы осы мына ақсақалдардың ішінен қазір осы дінді меріп отқан болмыс сот болсын, прокурор болсын, инженер болсын, мүмкін әкім болсын, кезіндегі мынау ел басқарған текті азаматтар бар осында жеткен. Сол азаматтар қазір осы бастарында көрдім бе қазақ дәстүрімен бес уақыт намазын оқып, әруақтарын зираттап, біздің ата жолынан осы мына ақбұсын қалдар арқылы батасын алып, сол иеліктен өткізетін болса, сол ғылым арқылы біз ғана басқарылған кезде ғана біз осы халықтың сұранысына да жауап бере аламыз, біз барлығын қамтамасыз ете аламыз. Ал қалған жағдайда қазір мына осы қазір осы жүйеменен енді ол кінігің де бәрі қағазға қарап сонымен жұмыс істейді, бәрі бір шындап жатқан бір керемет нәрсе, бірақ оны әруақтар айтады, бұларды мал товарлар дейді, сосын ана кінігі бен оған қолшақпарлар дейді. Көк құтан деп атайды. Қолшақпар дұрыс қой. Қолшақпар дейді, бұл тек қолшақпарлық жұмыс атқарады дейді да, бұлан енді бұның несі бар, эволюциялық бұл үлкен бір өзгеріс келе жатыр мінекей. Бұл жүйе өзгеру керек. Дүние табатындар, бұрын кезінде болды ғой, дүние табатындар, мал табарлар өзінің әкім болсын, басқару өзінің дүниесін. Бірақ ол мына сен мешітке ақыл айтып, мына имамға ақыл айтып, мына рухани жағынан сен мына деген былай қылады деген осының бәрін осы бүлдірген айналып келген біздің мынау Мұхтар Шахановтан бастап, Мұхтар Мағауиннен бастап, мына Төре Қожа деген осы мына рухани жағында рухани біздің мектебіміз жоқ. Рухани мектебіміз болмағаннан кейін оны қадағаланған қазіргі жағдайда әрине ол дін министрі елбасымыз не тапсырма берді, елбасымыз айтуы мүмкін, ал енді мен шештім, құдай жоқ деп айтыңдар десе, бүкіл мешіттерге құдай жоқ деп айтып тұру үшін отырғанда солай енді. Жақсы аға, мына енді деген біздер мына видео жаңа түсіріп жатыр бейне таспаға, сонда біраз комментарийлар жазады да, сол комментарийларды оқып көрсем, жас балдар ғой деймін көбінесе. Көбінесе сізді түсінбейді, не айтып отырғанын түсінбейді, мынау лағып отыр, мынау қуып отыр дейді, бұл ауру дейді, түрлі жазады. Бірақ көрсем енді сіз сияқты адамдар Қазақстанда бір екі адам бар шығар, білмеймін, мен сізді танимын, басқа адам танымаймын, біз осы жолда жүрген ақбақсылық жолда жүрген жалғызсыз. Сондықтан менің жаңағы мақсатым осы жолды зерттеп, сізден сұхбат алып қалу. Сондықтан жаңағы көрермендерге айтатыным, егер де сіздің бір сұрақтарыңыз болса, я қарама қарсы пікірлеріңіз болса, осы телефон арқылы менімен кездесіп, мен сізбен осы кісімен кездестірейін. Біздер мұсылман болып, сабыр сақтап келіп, бір сұхбат жасай, егер де сөйлейін дейсің. Бірақ менің бір нем бар, жаңағы хабарласатын адам 40-тан асуы керек. Жас балдар мына жерде болмайды. 40-қа шейін адамдар хабарласпай ақ қойсын. Әбден ойы толып, толған адамдар керек. Егер пікірлері айтатын сөздері, пікірлері болса, хабарлассын. Енді бұның мен тағы бұл жерде мынандай нәрсем, бұл жерде қазір мына жастардың енді жасыптар мына әйелдер мастыққа тән деген ғой, кезінде бұл жағдай болды, бірақ қазақта басқа біз елдерге ғана біздің дініміздің дәстүріміздің бір ерекшелігі бар. Қазіргі осы мына отбасын бала шағасын өсіріп, өзі үлкендік жасқа жетіп, енді мейлі ол бұрын намаз оқысын оқымасын, онда ол намаз деген ол бөлек нәрсе, сөйтіп ол қанша дегенмен халыққа үлкен тақырып, басқа бір тақырып, халыққа қызмет етті ғой. Енді сол үлкен кісілер жас келді, енді ол ар жағында ақыретпенен тұр бір аяғы. Сол кісілер басына бөркін киіп, тақиясын киіп, дәретін тазалып, үстіне кәдімгі осындай қарапайым шапанын киіп, дұрыс сөйлеп, алдында бір кәлимасы болса намаз оқымай ақ қойсын. Сосын осы кісілер мына осындай шығармашылыққа осындай араласса екен деймін да, сол кезде бұл өзінен өзі реттеледі. Себебі неге? Мейлі ана жастар, мейлі керемет білімді бола берсін, мейлі керемет ғұлама бола берсін, ол жастарға мына үлкендерге қарсы шыққан үшін оның да иман емес, ол жындылық қой. Сонсын ана құдай өзі жазасын береді. Сол құдай өзі жазасын береді. Мен бұның кезінде пайдаланып келдім, әлі де пайдаланып болдым. Сондықтан мына үлкендер кезінде біздің ақсақалдардан түк білімі жоқ, ешқандай, бірақ біз қорқатынбыз.
қанша бір қызметші депті, шақырып қатты, әй, әтәңіл өттіпті, осатты дұл. Анан істе дейтті, енді оны істемейін десең, біз қорқамыз себебі неге, сенім алдыңда бірдемеге ұсайсың, міндетті өлі. Қазір сол заман келді. Сондықтан біз жастарды біз қазір, мынанда ақыл менен сөзбен үйрете алмаймыз. Бұлардың бәріне осындай таяқ жегізу керек. Таяқ жегізу не істеу керек? Қазір мына 50-ден асқан еркектер, мына ер азаматтар көтерілу, әйелдерге де сондай. Қазір әйелдер мысалы көбіне еркектің айқан істемейді. Істемейді не басында. Мен соларға айтам, сен намазыңды оқы, сен дәретін Құдайдан сұрап көшті. Бір күні өзінен өзі Алла тағаланы сені мына сол нең жеткен кезде, сенің тілегің қабылған кезде, сен әйеліңді қарымға жіптік деп береді Алла тағала. Қаларымен тексеріп отырасың ба? Сондай дәрежеге біз жетеміз. Сондықтан мына қазақ халқына қазір бұл жағда бұл неден болды? Бұл жастар кінәлі болмайды. Жастар осылайды, өз жастарды біз өзіміз сол деген, оны бүлдіріп алған осы жаңа үлкендер қауымы алдымызда. Бірақ үлкендер қауымдар ол қанша деген таз бастарын көрсетіп, ол осындай мен кете береді. Бірақ онан кейінгі енді осы қазіргі біздер қатарлы үлкендер қауым бар ғой. Осы біздерге осы түзелсек, шында тек терісе оны қарға қалмайды, бата беру керек. Алла тағала соны осы жағдай мен көбісін айтамын енді, соны Алла тағала Құдайдың өзі түсіндірсін сендерге. Сонымен иман берсін деп. Сондықтан қазір жастарымызға Алла тағала біздер үлкендер арқылы иман берсін.